Сәлем достар, еліміздегі ең алғыр, ең тапқыр балалар бас қосатын Алтын Саға интеллектуалдық бағдарламасына қош келдіңдер! Ола болса, ойын барысында маған жәрдем беретін көмекшілермен танысып алайық. Олар ертегі елінен келген кейіпкерлер. Қарсы алыңдар, желаяқ, саққұлақ және көлтауысар! Ал енді бүгінгі сайысқа қатысатын ойыншылармен танысып алайық. Өте зерек балалар, Іңкәр Сейітхан, Алихан Байдолла. Балалар, қандай спортпен айналысамыз? Жүгірумен және гимнастикамен айналысамын. Ал мен билеймін және өте қатты футбол ойнаған жақсы көремін. Бұл топ өте ақылды топ сияқты, сондықтан да бұл топты мен аламын. Және де өте білімді балалар Аружан Аманғалиева, Амина Абдилбекова. Балалар, қандай халық әндерін білеміз? Мен Балқадиша және Білдірген. Ақсиса мен Сәулем, Ай Сәулем. Бұл топтағы қыздар ән айтқанды жақсы көреді екен. Сондықтан да бұл топты мен алайын. Және де келесі топ Самат Мұрат, Айханым Шамшадин. Балалар, бос уақыттарында қандай үйірмелерге барасыңдар? Мен шахмат үйірмесіне және де актерлық шеберлік сабағына ағылшын үйірмесіне қатысам. Ал мен бос уақытында ағылшынға және де вокалға қол өнеріне барамын. Жарайсыңдар! Бұл топтағы балалар ағылшын тілін жақсы көреді екен. Менің ағылшынша үйренгенім жүр, ендеше мен осы топты таңдаймын. Ал енді жеребе бойынша яшты кім таңдайтынын анықтап алайық. Ол үшін мен қолымда қоржын бар, қоржының ішінде асықтар бар. Егер кімде кім алтын асықты алса, ол бірінші, күміс асықты алса екінші, жай асықты алса үшінші болып яшық таңдайды. Дайынбыз ғой? Дайынбыз. Мынау сізге? Мынау сізге? Мынау сізге? Көре қойыңыздар. Қандай асыққа келді? Алтын! Алтын асық. Жәй! Жәй асық. Бізде күміс асық. Ал енді топтарыңызға баруға болады. Жүре қойыңыздар. Ендеше, бірінші желаяқтың тобы, екінші топ ол көлтауысардікі, үшінші саққұлақтың тобы. Дайынбыз ба? Иә. Ендеше, ойын шартымен танысып алайық. Ойын шарты. Бірінші айналымда әр топтан бір ойынша алаңға шығып ұяшық таңдайды. Таңдаған ұяшықтың нөміріне сәйкес сұрақ экраннан көрсетіледі. Әр дұрыс жауап үшін 10 ұпай беріледі. Онымен қоса балалар, бізде өзгеше яшықтар бар. Кімде кім тосын сый яшығына түсіп, сұрақтарға дұрыс жауап берсе, ұпай алады. Және де сыйлыққа ие болады. Және де бізде мыстанның яшығы бар. Егер кімде кім бұл яшыққа түсіп қалып, сұрақтарға жауап бере алмай қалса, осы уақытқа дейін жинаған ұпайларының барлығы күйіп кетеді. Ал егер сұраққа жауап берсеңдер ғана дұрыс, ол ұпайларың сақталады. Иә. Және де балалар, бұл жерде менің де яшығым бар, яғни көлтаусардың яшығы. Кімде кім көлтаусардың яшығын таңдап, ондағы сұраққа дұрыс жауап беретін болса, ұпайларың 100%-ға артады. 100%-ға арта ма? Иә. Ал егер де менің яшығыма түсіп сұрақтарға дұрыс жауап беретін болсаңдар, балалар, 100%-ға емес, 50%-ға артады. Ал егер балалар менің яшығыма түсіп сұраққа дұрыс жауап берсеңдер, сендерге пайыз жоқ, тек қана 10 ұпай беремін. Балалар, ойын шарты түсінікті ме? Иә. Олай болса, алтын асықталған бізде саққұлақтың тобы. Ортаға келіңіз, яш таңдауға. Асық жерге тасталды, алтын саққа басталды. Оңға, оңға. Солға, солға, солға. Солға, солға. Иә, сол жерде. Иә, сол жерде. Артқа, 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 артқа. Болды, тоқтаймыз. Яш таңдалды ғой. Қандай яш таңда деген? Оны қазір барлығымыз бірге анықтаймыз. Ол 10-ші яшық. Балалар, сұрақты оқимын.
ертегіде атым маңғыт, аузыңа саңғыт деп ұша жөнелетін құсты атаңдар. Нұсқалары: бөдене, қырғауыл, қарлығаш. Уақыт басталды. Менің ойымша қырғауыл, өйткені қырғауыл сөйтіп ұшып жөнеледі. Ал қарлығаш пен бөдене деп ойламаймын. Нақты жауаптарың ол? Қырғауыл. Қырғауыл. Жауап қабылданды. Енді дұрыс жауапты оқимын. Атым маңғыт, аузыңа саңғыт деп ұша жөнелетін құс ол бөдене. Өкінішке орай жауап дұрыс емес, сондықтан ұпай бере алмаймын. Бізде екінші күміс асталған, ол көлтауыстардың тобы. Келе қойыңыз. Яш таңдауға. Ал балалар, маған сәттілік тілеп қойыңдар, иә? Кеттім. Асық жерге тасталды, алтын саға басталды. Таңдай қойыңыз. Қай жаққа? Оңға, оңға. Алға, алға. Алға. Енді? Артқа. Алға. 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 Болды ма? Біз осын таңдадық. Тоқтадық. Яш таңдалды. Ол желаяқтың яшығы. Сұрақты оқимын. Мәтелді жалғастыр. Ақыл көркі. Нұсқалары: тіл, түр, ой. Уақыт басталды. Тіл, өйткені ақылды тілмен жеткізіп айта аласың, түрмен жеткізе алмайсың. Оймен жеткізе аласың, бірақ айта алмайсың оны. Нақты дұрыс жауаптарың ол? Тіл. Тіл. Дұрыс жауапты айтамын. Ақыл көркі. Тіл. Дұрыс. Жарайсыңдар балалар. Сендер желаяқтың ұяшығын дұрыс тапқан соң, ұпай сандарың 26. Жарайсыңдар. Үшінші жаяқты алған ол бізде желаяқ. Ортаға келіңіз. Ал балалар, біз жеңеміз, е? Асық жерге тасталды, алтын саға басталды. Осы қой, е, осы. Жоқ, оға, артқа. Мынау. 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 Ал мынау қой. Ұстанды таңда. Мынау, е? Е, осы ұстанды таңда. Тоқтаймыз. Тоқтаймыз. Яш таңдалды. Е. Көрейік қазір. Ол бізде сақлақтың яшығы. Сұрақты оқимын. Киіз үйдің екі босағасын төменгі жағынан ұстап тұратын ағашты қалай атаған? Нұсқалары: маңдайша, кереге, табалдырық. Уақыт басталды. Біздің ойымызша табалдырық. Себебі табалдырықты кірген жерде табалдырықты аттама деп үлкендер айтады, содан кейін есімде қалғаны бар. Ал кереге деп ойламаймын. Кереге киіз үйдікі болғанымен басқа нәрсе. Ал маңдайша мүлде ұқсамайды. Табалдырық. Нақты жауап? Табалдырық. Табалдырық. Енді дұрыс жауапты оқимын. Екі босағаны төменгі жағынан ұстап тұратын ағашты табалдырық деп атай. Дұрыс. Жарайсыңдар балалар. Сендер сұрақ құлақтың ұяшығына түсіп, сұраққа дұрыс жауап беріңдер. 15 ұпай. Достар, көңілді ойынымыздың бірінші айналымын қорытындылаймыз. Бізде сақлақтың тобы өкінішке орай ұпай жоқ. Бірақ көңілкей көтеріңкі, иә? Көлтауысардың тобында 20 ұпай. Желаяқтың тобында 15 ұпай. Достар, эфирде алтын саға интеллектуалдық бағдарламасы. Көзді ашып жұмғанша екінші айналымға көшеміз. Алдымен ойын шартымен танысып алайық. Ойын шарты. Екінші айналымда әр топтан бір ойыншы алаңға шығып ұяшық таңдайды. Таңдаған ұяшықтың нөміріне сәйкес бейне сұрақ экраннан көрсетіледі. Әр дұрыс жауап үшін 20 ұпай беріледі.
Ұяш таңдайық, бұл жолы кейіпкерлер емес, бұл жолы ойыншылардың өзі ұяш таңдайды. Алтын ақсталған бізде сақлақтың тобы. Ортаға кім шақырамыз? Бізден Іңкәр шығады. Іңкәр, келе ғой, Іңкәр. Асы жерге тасталды, алтын саға. Басталды, таңдай ғой. Шетке, шетке, шетке. Шетке, шетке, шетке. Тоқтай тұрсын, шетке шығып асында. А, я, со, енді, енді солға. Солға, осы жер, осы. Осы. Болдым. Тоқтаймыз. Яш таңдалды ғой. Яп. Ол қандай яшық? Оны қазір білеміз. Ол бізде 22-ші яшы. Оқай. Енді бейне сұраққа назар аударамыз. Қымбатты достар, сыбызғыны неден жасайды? Бірінші нұсқасы шиден, екінші нұсқасы теріден, үшінші нұсқасы қурайдан. Уақыт басталды. Шиден, теріден, қурайдан. Теріден аспап жасалмайды. Ал шиден, деп ойламаймын, дұрыс жауабы қурайдан сыбызғы жасалады. Қурайдан ба? Иә. Yeah. Қазір білеміз. Дұрыс жауабы сыбызғыны қурайдан жасайды. Дұрыс! Жарайсыңдар, балалар. Сендер 20 ұпайға ие болдыңдар. Көлтаузар, ортаға кім шығады? Біздің топтан Айдай сұлу Аружан шығады. Келе ғой. Аружан, келе ғой. Сәттілік. Асы жерге тасталды, алтын саға. Басталды. Аружан болды ғой? Иә. Мысалының ұяшығы түссе не істейміз? Сұраққа дұрыс жауап беремін деп ойлаймын. Сұраққа дұрыс жауап беру керек, иә? Оны қазір білеміз. Үшінші яша! Бейне сұраққа назар аударамыз. Құрметті ойынға қатысушылар, ертеңгісік ертегісіндегі төстікке көмекке кім келеді? Бірінші нұсқасы Таусоғар, екінші нұсқасы Бекторы, үшінші нұсқасы Бапыхан. Уақыт басталды. Таусоғар, Бектора, Бапыхан. Дұрыс жауабымыз Таусоғар. Себебі? Себебі ертөстікке көмекке келген ол Таусоғар деп біз ойлаймыз. Нақты жауабы Таусоғар. Оны қазір білеміз. Дұрыс жауабы ертөстікке көмекке Таусоғар келеді. Дұрыс! Көл Таусоғардың тобында 20 ұпай. 20 ұпай. Желаяқ тобынан бір ойыншыны шақырамын. Біздің топтан бұл жолы Айханым есімді ханшайым шығады, е? Айханым! Асы жерге тасталды, алтын саға. Басталды! Айханым, оңға, оңға қарай. Жоқ, солға қарай, солға, солға. Тағы солға. Досын сия шығы осында деп ойлаймыз. Болды, тоқтаймыз. Айханым, маған қараймыз. Мыстаның ұяшығы! Бейне сұраққа назар аударамыз. Құрметті достар, келсапты не үшін қолданады? Бірінші нұсқа тағамды араластырады. Екінші нұсқа келіні айналдырады. Үшінші нұсқа қатты заттарды түйіп уатады. Уақыт басталды. Біздің ойымызша қатты заттарды түйіп уатады. Тағамды араластыра деген жауап дұрыс емес. Себебі тағамды қасықпен араластырса болады, келін айналдырады дегеніміз, ол келіні айналдыра бергеннен тұншықпайды, қатты заттар түйіп уатады деген дұрыс деп ойлаймыз. Қай нұсқа? Қатты заттарды түйіп уатады. Бұл нұсқа дұрыс па, бұрыс па? Қазір бірге білеміз. Дұрыс жауабы келіннің ішіндегі қатты тағамды түйіп уатады. Жауап дұрыс! Балалар, сендер 20 ұпайға ие болдыңдар. Достар, осылайша екінші айналымды қорытындылаймыз. Нәтижесі бойынша сақлақтың тобында 20 ұпай. Көлтаусардың тобында да 20 ұпай. Желаяқтың тобы да қалыспады. 20 ұпай жинады.
Достар, кезекте үшінші айналым, шешуші ойын. Дәл қазір ойын шартымен танысып алайық. Ойын шарты. Үшінші айналымда әр топтан бір ойыншы алаңға шығып ұяшық таңдайды. Таңдаған ұяшықтың сұрағына сәйкес, зат студияға әкелініп сұрақ беріледі. Әрбір дұрыс жауап 30 ұпайға тең. Сақлақтың тобы, кім шығады ортаға? Біздің топтан Әлихан шығады. Әлихан, келе ғой! Асық жерге тасталды, алтын сақа? Басталды. Басталды. Таңдай ғой. Балалар, сендердің сұрақтарың ертегіге байланысты болады. Енді сұрақ. Піс қазаным, піс деген тіркес қай ертегіден алынған? Уақыт басталды. Піс қазаным, піс сөзі ұртықпақ ертегісінде айтылады. Ол жерде қазан өз біз айтқан тамақты өзі әзірлейді. Нақты жауап ол қай ертегі? Ұртықпақ ертегісі. Ал енді дұрыс жауапты айтамын. Піс қазан, піс қазаным, піс деген тіркес. Ұртықпақ ертегісінде айтылған. Дұрыс! Сендер Көлтауысардың ұяшығына түсіп сұраққа дұрыс жауап бердіңдер. Олай болса, ұпайларың 100%-ға артады. 60 ұпай жинадыңдар. 60 ұпай жинадық. Ұяшықтан дайтын ол Көлтауысардың тобы. Кім шығады ортаға? Біздің топтан Амина шығады. Амина, келе ғой. Асық жерге тасталды. Алтын сақа басталды. Амина шы. Жәнші, бері қарай. Тоқта. Сол жерден тоқта. Солға жүр. Солға. Солға жүр. Жүр. Артқа жүр. Артқа. Тағы бір қадам артқа. Енді оңға. Оңға. Жоқ, өтіп кеттің. Жоқ, өтіп кеттің. Ортасында тұр екен. Ия, сол. Болды. Ияшы таңдалды. Аминаның таңдаған ияшығы. Жиырма бірінші ұяшық! Алақай! Балалар, сендердің сұрақтарың ер тоқымға байланысты болады. Енді сұрақ. Бұл ер тоқымның аты Ашамай деп аталады. Бұл кімдерге арналған? Уақыт басталды. Бұл ер тоқым балаларға арналған. Себебі бұған кішкентай балаларды отырғызған ерте заманда. Сосын оларды атқа үйрету үшін осы ертоқымды салып үйреткен. Дұрыс жауапты айтамын. Ашамай, бұл кішкене балаларға арналған. Дұрыс! Жарайсыңдар балалар, сендер 30 ұпайға ие болдыңдар. Құттықтаймын. Келесі ол бізде ұяшықтан айтын ол кімнің тобы? Желаяқ! Дұрыс айтасыңдар. Желаяқ, ортаға кімді шақырамыз? Біздің топтан Самат шығады, е? Бара ғой, Самат. Асық жерге тасталды, алтын саға басталды, таңдай ғой. Самат, оңға жүр, оңға. Енді сол жерге. Жоқ, сол ұяшық, е, осы ұяшық. Ұяшық таңдалды. Самат, қандай ұяшық? Көлтауысардың ұяшығы деп ойлаймын. Бізге Көлтауысар керек. Шын мәнінде Көлтауысардың ұяшығы ма? Әлде басқа ұяшық па? Ол қазір белгілі болады. Ол тосынсы ұяшығы! Самат, жарайсың. Сендердің сұрақтарың қобызға байланысты болады. Мынау көнеден келе жатқан киелі аспап. Қобыз деп аталады. Осы қобыздың тиегін көрсетіңдер. Уақыт басталды. Тегі қай жерде екен? Қолымызбен көрсетеміз. Біздің ойымызша қобыздың тегі мына шектерін ұстап тұрған ағаш. Қай жер? Міне. Сол ғой. Ол тег не үшін арналған? Тег қобыздың шектері
Оның тиіп тұрмас үшін, көтеріңкі тұру үшін салынған деп ойлаймыз. Балалар, сендердің жауаптарың дұрыс. Қобыздың диегін дұрыс саптыңдар. Жарайсыңдар, сендер 30 ұпай жинадыңдар. Және де сыйлығымыз бар. Достар, осылайша үш айналымда қорытындылаймыз. Нәтижесі бойынша бізде желаяқтың тобы 65 ұпай жинады. Көлтауыздардың тобы 70 ұпай жинады. Ал бұл сайыстың жеңімпаздары саққұлақтың тобы 80 ұпай жинады. Жарайсыңдар. Балалар, қараңдар. Жолда мен мынандай қазына тауып алдым. Бұл не екен кім білет? Әже, бұл қазына емес қой. Бұл музыкалық аспап. А бұл қандай аспап? Бұл виолончель аспабы. Виолончель? Онда маған виолончельді кім ойнап береді? Соған мен алтын сақамды берем. Мен ойнайым. Шынмен ба? Иә. Yeah. Ал ойнап көр. Мен ана туралы жыр әнін ойнаймын. Ал кет. Жарайсыңызға! Тамаша! Алтын сақан бересіз ғой? Бермекшімін. На алтын сақам саған. Жақсылап сақта жарай ма? Жарай. Рахмет. А, бұны мен алып кетейін, бар үйреніп келейін. Мен кеттім онда. Сау болыңыз, әжей. Балапан телеарнасындағы Алтын Сақа интеллектуалдық бағдарламасында білімділігімен танылған үшін Аружан Аманғалиева, Әмина Әбділбекова, Самат Мұрат, Айханым Шамшадин арнайы сертификатпен марапатталады. Ал бүгінгі ойынның жеңімпаздары Іңкәр Сейітхан, Алихан Байдолла. Балапан телеарнасындағы Алтын Сақа интеллектуалдық бағдарламасында үздік білім мен өнерін көрсетіп, ең басы жеңіске жеткен үшін дипломмен марапатталады. Жарайсыңдар. Ойынға қатысушы балалар салт-дәстүрді өте жақсы біледі екен. Және де сұрақтарға толықтай жауап бере білді. Онымен қоса мыстаннан Алтын Сақаны қайтарып та алды. Келесі алғыр балалар топтасатын Алтын Сақа ойындарында жүздескенше аман болыңдар.